Кешке қандай тамақ жасасам деп ойланып тұрып бір ойым нан салма жасаймын дедім. Қамырды алып салып жасағым келген жоқ. Содан кейін жаппасай жасайын дедім. Бірінші етімді морозильниктен шығардым да сыра су турап кеттім. Ол моз болып тұр, қолым үсіп қалды. Осылай 4 бұрышты кубиктап турап алдым. Одан кейін овощтарымның бәрін сиқырлы таяқшамен фук еткізіп осылай турап алдым. Барлығын дайындап, негізі былайша күні тамақ жасаса мен олай дайындап алмаймын, сразу жасап кете беремін. Одан кейін қазанға майды құйып, етті, овощтарын бәрін қуырдым. Помидор турады ұмытып кетіппін. Осылар қуырылып жатқан кезде помидорым тез турап салып, тұз қосып, помидорым өлгенше жақсылап қуырып алдым дағы 4 стакан осылай су құйып, жақсылап қайнаттым. Қайнаған соң чеснокты тубиктап туралған картошканы салып, қақпағын жауып 1 сағаттай жақсылап пісірдіп алдым. Одан кейін бір жұмыртқаға қамыр илеп, оны жайып, оны сұйық маймен майладым дағы жақсылап орадым. Одан кейін осылай бетіне салып шықтым. Өте дәмді болды. Бізде ауылда свет өшіп қалғандықтан анық қылып, әдемі қылып түсіре алмадым. Бірақ дәмді болды. Сіздермен бірге Таңшолпан, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.